27 жастағы алматылық блогер Назим Исанов ұйғырдың ұлттық киімімен түскен видеосын жариялады. Вайнер Шыңжаңдағы мұсылмандардың жазықсыз қамауда отырғанын жазып, Қытай билігіне қарсы заңға қолдау үшін петицияға қол қоюға шақырды. Все сейчас знают то, что в Китае находится очень много наших братьев. Қытайда қазақ, қырғыз, ұйғыр мен татар бауырларымыздың бар екенін бәрі біледі. Олардың осында тұрып жатқан ағайыннан еш айырмасы жоқ. Оларда мұсылман. Қытайда адам сенгісіз заңсыздық болып жатыр. Адамдарды әлдене бүлдіріп қойған үшін емес, үйінде Құран тұрған үшін, жайнамаз болған үшін қамайды. Бір бауырымызды сақалын қынамен бояған үшін жауап тастаған. Осылай адамдардың миын шайып жатыр. Мұның бәрі қазақтар, ұйғырлар, басқа да түркітілдес халық Қытайдан кету үшін жасалып жатыр. Казахи и так далее, все тюркские национальности, которые там были, они просто стали китайцами. Жүздеген мың оқырманы бар Назимнің видеосын бір күнде 400 мыңнан аса адам көрген. Вайнер жазбасынан соң басқаларда ұлттық киім киіп, Пекинді сынайтын петицияға назар аударта бастады. Петиция Германия парламенті Бундестагтың сайтында жарияланды. Міндетті 50 мың қол жиналып, Пекинге қатысты Магнитский заңы қабылданса, Еуропа одағы адам құқығын бұзды деп таныған Қытай шенеуніктеріне түрлі шектеу қойылады. Они не смогут въезжать в эти страны. Олар батыс елдеріне кіре алмай қалады, әр адамға жекеленген санкция қойылады. Біреудің шоттағы ақшалары бұғатталады, басқасының отбасына шектеу қойылады. Кейбірінің жылжымайтын мүлкі бұғатталады. Яғни бұл санкциялар, түрлі сипаттағы санкциялар, Магнитский тізіміне кіру, шенеуніктің саяси абыройынан айырылуы, атына нұқсан келеді деген сөз. Потеря его человеческой какой-то репутации. Қазір петицияға қол қойғандар саны 12 мыңнан асты. Құқық қорғаушы заң қабылданбаса да мұндай үндеу Еуропарламенттің Қытайға қатынасына әсер етеді дейді. Батыс Пекиннің Шыңжаңдағы саясатын көптен бері сынап келеді. Бір апта бұрын Еуропарламент мүшелері Қытай билігін мұсылмандарға қысымды тоқтатып, өлкедегі қайта тәрбиелеу лагерлерін жабуға шақырған депутаттар жүздеген мың ұйғыр мен қазақты қайта тәрбиелеу орталықтарына қамап жатқанын сынап, Пекиннен адамдарды еш айыпсыз, сотсыз ұстауды доғаруды талап етті. Қытайдағы қайта тәрбиелеу лагерлері туралы ақпарат тарағанына 3 жылға таяды. Әуелі мұны жоққа шығарған Пекин, халықаралық қауымдастық сынынан соң, ол экстремизммен күресу орталықтар деп мәлімдеген, өзінің лагерде азапталып, басқа елге босуға мәжбүр болғанын айтқан жүздеген адамның сөзінде Пекин теріс төмен келеді. Құқық қорғаушылар дерегенше, қазір Шыңжаңдағы лагерлерде миллионнан аса адам отыр. Аян Қалмұрат, Ерен Фазылбаев, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.